Соңғы уақыттары жолда малмен соқтығысу деректері көбейген. Мәселен, Сайын Шапағатов атындағы ауыл маңындағы тас жолда көліктің алдынан жылқы шығып жүргізуші апатқа ұшырады. Бір қызығы, оған қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл тағайындалды. Ал мына видеода Жармыш ауылының тас жолындағы апат бейнеленген. Кенеттен жолға шыға келген түйеге көлік соғыса жаздап аударылып қалады. Өкініштісі, жүргізушінің омыртқасы қисайып, денсаулығына зақым келді. Оған алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, қазір ол дәрігерлердің бақылауында.